Саламатсыздар. Қазақтаймыз ақпарат агенттігі YouTube арнасының көрермендері. Біз бүгін белгілі құқық қорғаушы, саясаткер Маржан Аспандиярова ханыммен сұхбат өткізгелі отырмыз. Әуелі біздің каналға жазылып, бейнені ары қарай бөлісіп отырыңыздар. Біз сұхбатымызды бірден бастап кетсек. Маржан апай, өткенде ғана 10 күннен асты парламент сайлауы өтті. Осыған дейін, әсіресе мынау қанды қандар қырғыннан кейін президент Тоқаев халыққа әр ретке жолдауында, халықпен кездесуінде осы парламент сайлауын әділ өткізетіндігін айтып, халықпен бірге мынау демократия орнататынын айтып, заңдарға бір әділ жүргізіп, сосын біраз жұмыстар жасаған. Парламент сайлауын қалай өткізді деп ойлайсыз? Енді белгілі жағдай, әуелі қайырлы күн, құрметті Қазақ Таймс каналының көрермендері. Әрқашан осы елдегі болып жатқан жағдайға нақты ақпарат беріп отырасыздар. Осын үлкен рахмет сіздерге. Енді бұл сайлауға халықтың өзі баға беріп жатыр ғой, қалай өткені туралы. Ал Тоқаев мырзаның берген уәделері сол бойында уәде болып қалды, бос сөз болып қалды. Өткенде үндеу жасағанда сайлаудың алдында 11-ші округтағы біз бір кездесуді Рысбек Сәрсенбай кандидат ретіндегі негізгі бір кездесуін сол сайлау тақырыбына әділ таза сайлау елдің абыройы деген тақырыпты өткізген болатын. Сол жерде сол жиында жасаған үндеуінде мына сайлау таза болмаса онда Тоқаевтың берген уәделерінің бәрі сол құр бос сөз болып қалады, құны тиім болып қалады деп айтып еді, соның бәрі дәл келді. Неге әділ сайлау өткізе алмады? Былайша айтқанда, президент Тоқаевтың енді бұрындары айтатын, мысалы артында Назарбаев тұр, Назарбаевтың несінен шыға алмай отыр, соның айтқанын орындап отыр деп айтатын. Қазір енді толық билік өз қолында, ал сайлауды әділ өткізуге жарайды, президент сайлауы өтті делік, дей тұрғанмен мынау парламент сайлауын 30% деді. Оның өзіміз көріп отырмыз, мысалы сол 29 адамның 22-сі аманаттан болды. Ерге жігер неге жетпеді? Неден қорқады? Енді ол Назарбаев кетті дегенге мен келіспеймін. Назарбаев мына Назарбаев қалды. Назарбаевтың жүйесі қалды. Үрім бұтағы менен тамыры менен ол соншама терең бойлап кеткен Қазақстанды. Сондықтан ол 1-2 жылда жойылмайды ол. Ол бұның біз зардабын әлі де шегеміз. Ал бұл сайлаудың сол бұрынғы қалпында өткені, өйткені сайлау туралы заң сол бойында қалды, саяси партиялар туралы заң сол бойында қалды. Бұлар бүкіл Қазақстанды ғана емес, халықаралық қауымдастықты да алдап, ол жағынан енді әлемдегі чемпионға айналды Тоқаев мырза. Негізі осы заңдарды өзгертпеген жағдайда сайлау әділ болады, таза өтеді дегенге сенген адамдарға да мен таң қаламын. Өзіңіз сенімді өкіл болдыңыз. Рысбек Сәрсенбай ағамыздың. Осы баяғы сол сайлау заңы, сол жүйе қатысыңыздар ғой. Бұл енді бір мандаттық округ бойынша түсуге мүмкіндік болғандықтан негізі Рекенің қойған мақсаты бұгісі мәнсәп бір өзіне сол депутаттық мандатты алып, одан кейін бір өзіне тыныштық өмір іздеп жүрген адам емес. Кездесулерде айтты ғой, шында да бұгісі былай да сайлаусыз да мандатсыз да сол депутаттың бір партияның жұмысын атқарып жүрген адам, елге халыққа қызмет етіп жүрген азамат, оны өздеріңізді білесіздер. Ал осы сайлауды халықпен көпшілікпен кездесудің тағы бір мүмкіндігі шындықты мына Алтыкеңнің ой ниеттерін елге жеткізу және қоғамды ояту, қоғамдық сананы жетілдіру. Сол тұрғысынан біздің кандидаттың миссиясы, мақсаты орындалды деп ойлаймын. Өйткені бүкіл Қазақстан халқының көз алдында Рекенікі таза жеңіс екенін бәрі көріп отыр. Өзіміздің қолымыздағы бар құжаттар да соны дәлелдеп отыр. Ал енді заңның осындай болғанына әрине бүкіл қоғам барлығымыз өзімізде кінәліміз. Дер кезінде бұны
осы ұсыныстарды да айттық, талапты қойдық және біз бұның заңға өзгерістер енгізу туралы жобасын түсірген болатынбыз парламентке президенттің атына кезінде. Бірақ оған құлақ аспады. Парламент жасақталды, сайланды. Мейлі заңды болсын, заңсыз болсын, біраз адамдар барды. Өзіңіздің қандай да бір осы жаңа сайланған парламенттегі депутаттардан бірдеңе күтесіз ба? Қандай да бір өзгеріс әкелді ме? Алдыда мысалы басқаны қойғанда тіркелмей жатқан партиялар, енді биліктің өзінің қанатының астындағы партиялар тіркелді ғой. Тырнақшаның ішіндегі демократиялық партияларын тіркеп алды. Бірақ басқа партияларды тіркелген жоқ. Өздеріңіз бастамақшы болып жүрген мысалы біздің таңдау болмаса Дем партия тағы сол сықылды біраз партиялар бар тіркелмеді. Парламент соларға әсер етіле ма тіркелуіне? Кімдер ол жерде? Бүгінгі солардың ішінде бір үміт артатын адамдар бар ма? Жоқ, барлығы сол Тоқаев қолдағаннан кейін барып сайланған депутаттар ма? Дәл осы парламентте халықтың сөзін шынайы айтады, жеткізеді, табанды түрде соның халықтың талабын орындатқызады дейтін мен депутат көріп отырған жоқпын. Және мен мысалы намыстанамын, қалайша азаматтар сайлаудың соншама заңсыз өткенін біле тұра көріп отырып, мына депутат болып, мына мандаттарын алғандарына кеше көрдік, мәз-майрам болып жүргендердің өзі бір түрлі ыңғайсыз. Халықтың алдында, көптің алдында халықтың үмітін ақталмағанын көрінісі. Өте жайсыз жағдай бұл. Ал парламенттен ешқандай жаңалық күтуге болмайды және бұл парламент менің өз ойым ұзаққа бармайды. Бұлар түбінде бізде өкіметінде жалпы парламенттікті дағдарыс болады. Бұл парламент ұзаққа бармайды. Өйткені қазір Тоқаевтың ұйымдастырушылары, мына сайлауды ұйымдастырған командасы, тырнақшадағы командасы, бұны да нақты команда деп айта алмаймын. Ертең-ақ елге елдің жағдайы қиындай бастаған кезде олар да жан жаққа бытырап қашады. Ол белгілі жағдай. Парламент бір тырнақшадағы депутат айтқандай, жоғарыдан қандай тапсырма келеді, сондай тапсырманы орындайды. Ертең тарап кетіндер десе, ертең тарап кетуге дайын. Тұр десе тұрат, отыр десе отырат, сондай жағдайда. Сол сарынменен үкіметті де жасақтап отыр. Дұрыс жері білмеймін, мысалы жәңіректе тура сөзіңіз аузыңызда, сол баяғы Қошанов депутаттар жетектейтін болды. Сол баяғы қаңтардан кейінгі елдік импрессияның несі қанша өсіп кетті. Басқаны қойғанда халықтың әл-ауқатын өсіп төмендеп кетті. Смайылов үкіметті басқаратын болып қалды. Бұл енді дағдарыс. Кадрлық дағдарыстың көрінісі бұл. Елімізде қаншама білімді білікті азаматтар бар. Тіпті депутаттыққа өткізбесе де, мысалы, егер Тоқаев осы жағдайда, осындай жағдайда мына сайлаудың заңсыз екенін мойындап, жария түрде мойындамаса да, бірақ білімді, білікті экономистер бар, заңгерлер бар. Жалпы мына қоғам үшін, ел үшін жанын беретін азаматтар, солардың білімін, солардың біліктілігін неге пайдаланбасқа? Осы қазіргі сәтте қателіктерін жойған болып, үкіметке, министрліктерге сондай адамдарды тағайындаса, ұсыныс жасалса, арғыры ол азаматтар қабылдай ма, қабылдамай ма, оны өздері біледі әрине. Бірақ соның өзі халыққа аз да болса бір үміт қалдыратын еді. Қазір ешқандай үміт жоқ, өйткені бұл шында да кадрлық дағдарыс. Біздің оның бір ғана дәлелі бар, мына Сапарбаевтар кеше ғана кетті. Шығыс Қазақстанда осы күнге дейін Даниал Ахметов отыр. Және бізде мына кадр мәселесіне келгенде, депутат болсын, әкім болсын, сот болсын, ішкі істер басқармасында істейтін қызметкерлер болсын, кәдімгідей тұқым қуған, орысша айтқанда династиямен келе жатыр. Байқасаңыздар, мысалы,
Аудан облысынын әкімі бұрын райком хатшысы болғанның баласы қазір ауданның ауылын әкімі болып отыр. Бір кезде депутат болғандардың бала шағасы олар сол әуелі аудандық облыстық мәслихаттан бастап ертен оларды парламентқа келеді. Сот жүйесінде болсын, ішкі істер басқармасында ішкі істер басқармаларында істейтін адамдардың кейбір тегін фамилиясын көріп қалсаң, ой мынау таныс фамилия ғой деп ары қарай іздей бастасаң, бәсе. Баяғыдан келе жатқан сол кісінің баласы екен, сол кісінің бір інісі екен, сол анықталады да. Осындай жағдай. Бұл жүйе оңайшылықпен беріспейді және Тоқаевтың бұған күйі келмейді. Оның қабілеті де жоқ, оған ниеті де жоқ бұл жағдайды өзгертуге. Тоқаев уақытша отырған адам. Мысалы, мен ол кісіні ол бастан президент деп мойындаған емеспін. Мен үшін ол президенттің міндетін уақытша атқарып отырған ғана адам. Ал бірақ сол міндетін дұрыс атқара алмай отырған адам. Енді қалай болғанда 7 жылға сайланып алды ғой. Сайланып алды емес, бұны сол мен тағайындалып алсын, қалай болғанда. Басқа елдің президенті тағайындап отыр ғой. Ал біздің халық соған төзіп отыр. Мен осы жағдай қынжылтады. Сондықтан да Тоқаев айтарлықтай өзгеріс жасайды. Ол көп нәрсені жақсы айтады. Бұрынғы бұлдардан да өтіп кетті сайрағанды бұл кісінің. Және өзін өзі бір кәдімгідей жұмыс жасап жатқан адам сияқты көрсеткісі келеді. Командасы да солай көрсеткісі келеді. Ал бұның бәрі бос нәрсе. Егер шынайы демократияға, шынайы елдегі жағдайды өзгертемін деп, елдегі жағдайға бір дұрыс бетбұрыс жасаймын деген ниетте болса президент, ол шында да халыққа жақын болу керек. Шында да қазір бүкіл елді мазалап жатқан сұрақтарға, сауалдарға нақты жауап беру керек. Қай жерде, басқа елдерде көріп отырмыз, бір адам қиналса, бір студент осындай бір қақтығыста зардап шексе, соған қолма-қол президент шетелге шығып бара жатқан арнайы сапарын үзіп, барып, сол жерге көп халықтың ортасына барып, көңілін білдіріп, ниетін білдіріп, сол жерді дереу қолға алып, тергеуді талап етеді. Бізде мына қаңтар соғысына, қаңтардағы қанды қырғынға қатысты Тоқаевтың әлі ролі анықталған жоқ. Және өзі бірінші болып халықаралық деңгейде тергеу өткізуге қарсы болып отыр. 20 мың террористін таба алмайды ғой? Таба алмайды. Бұл жерде айтып кету керек, елдегі ешқандай реформа, ешқандай саяси, әлеуметтік, экономикалық жағдайды осы мәселелер шешілмей ары қарай қимылдауға болмайды. Өйткені мына күштік құрылымдар қазір сонымен ғана ұстап тұр ғой. Назарбаевтың, Тоқаевтың жүйесін. Ал олардың бәрі осы қырғынға, осы үлкен қылмыстарға тікелей қатысы бар адамдар, сол жетекшілері, командирлары, жасақтарының басшылары бәрі әлі сол қызметтерінде жүр. Шендерінен айырылған жоқ. Санаулыларды кішкене жауапқа тартқан болды. Бірақ оларда сол амнистиямен басқа да жеңіл-желпі жазаменен құтылып кетейін деп отыр. Халық Тоқаевтың өз көндігі отыр деп. Халық біздің халық көбіне көндігі беретін сықылды. Халықты қойып, мысалы, жаңаректе халықтың ішінен халықтың қалаулысы боламыз деген депутаттардың өз тәуелсіз кандидаттар сайлаудың алдында егер сайлау әділетпейтін болса, өзінің наразылықтарын білдіретін, тіпті өз жақтаушыларымен алаңға митингке шығатын айтқан еді. Міне одан бері бүгін 12-13 күн өтті. Қимыл жоқ дейсіз. Қимыл жоқ. Қалай ойлайсыз сонда? Кездестік, ол мәселені де талқыладық. Әрине барлығымызда дайынбыз. Бізде қорқыныш үрей деген жоқ, халықты алып шығуға дайынбыз. Ал бірақ мына қаңтардан кейін
bizdin кез келген митинг барысында митинг басталмай тұрып үйден адамды алып кететіні бар. 15 тәулікке енді тіпті Думан журналисті 25 күнге 25 тәулікке қамап тастады. Сондай жағдай тағы да бар ғой. Сондықтан бұл жерде мына ұйымдастырып жатқан жетекшілердің қорқынышы үрей емес, мәселе адамдарды сақтап қалу керек. Шыққан кезде шынайы көп болып шығу керек. Ұйымдасып бір мезгілде шығу керек. Митингке шығамыз деген кезде бұлар рұқсат бермейді. Ал рұқсат берілмеген жағдайда шыққан кезде ең негізгі ең жетекші адамдарды қамап алып кетеді. Сонда бұл наразылық ешқандай нәтиже шығармайды дегендей. Сондықтан мен енді алғашқы отырыстарына қатыстым, одан кейін қазір арнайы митингімен айналысатын топ бар деп білемін. Олар өздері ақылдасып, көпшілікпен ақылдасып, нақты шешім қабылдайды. Қай күні бүкіл халықтық наразылық шарасы өткізілетіні ол әрине белгіленеді, болады. Міндетті түрде. Дос жерде жаңарақтағы тәуелсіз кандидаттар митингке шығамыз, шықпаймыз деп ойланып жүрген кезде, Ақ Орданың қасында депутаттар парламент үйінде өзінің куәлігін алып, сөз белгісін тағып, бірін-бірі құттықтап жұмысына кірісіп кетті. Кеш емес па? Кеш, дұрыс айтасыз, кеш. Мен өз басым оны мойындаймын. Бұл өте өкінішті жағдай. Біздің мына сол кандидат біз дегендердің өздері, тәуелсіз біз деп шыққандардың өздері, енді бір жағынан дұрыс шығар. Мына құқықтық заң шеңберінде жұмыс жасау керек. Ол дұрыс. Ал қазіргі жағдай, Қазақстандағы жағдай сын көтермейді. Қазір біз тек қана осындай заңсыз адам құқығын шектеп жатқан заңға бағынып қана жүрсек, онда үйде тыныш отыра бергеннің өзі артық. Әрине шығу керек, әрине қудалауға түсеміз, әрине қамайды, әрине соттайды. Бірақ мен ойлап отырмын, қазіргі сәтте саясатқа кіріскен адам, бел буған адам тәуекел деп, анау бір жиынды, біздің өткендегі жиында бір азамат айтты ғой, үйдегі екі бала шағамды тіктім деп. Мен тәуекел дедім, мен осы жолға өзім саналы түрде осы жолды таңдадым, болар болады деп бел будым деп шығу керек адам. Ал егер шаман келмейді екен, бала шағасы бар, әйелі бар, денсаулығы жарамсыз, басқа да өзінің бір бизнесі бар, содан арылып қалам ба дегені бар, баласы университетті бітіріп жатыр, келіні мемлекеттік қызметте істеп жатыр. Ондай шамаңыз, ондай жағдайыңыз бар екен, онда шықпаңыз. Онда мен халыққа қызмет етемін деп, аяғына дейін барамын деп бос сөз айтудың керегі жоқ. Өйткені байқалдым, мен қазір аттарын айтпай қояйын, кейбір адам митинг десе, сөйлегенде жақсы сөйлейді, жағымды сөйлейді, тамаша уәде айтады, бәрі уәждері керемет, ал бірақ нақты митингіге шығайық, осы наразылыққа жетекшілік етейік, осыны қолға алайық, не де болса халықпен бірге табанды түрде тұрайық деген кезде қандай бір сылтау айтып қатыспай, сондай бір амалын табады. Сондайға қатты мен қынжыламын. Бұл өте жайсыз жағдай. Қазіргі күнде Қазақстанға ондай саясатта бұндай адамдардан жүргеннің пайдасынан зияны көп. Не де болса, қазір енді көпшілік халық өзі былайша айтқанда дайын. Халықтың ішінен лидерлер шығып жатыр, көшбастайтын азаматтар, білімді, сауатты, жан-жақты. Өздері алып шығады. Мысалы, қаңтарда халық қалай шықты, солай кез келген уақытта. Сондықтан біз осындаймыз, біз тәуелсіз, біз өзгерісті қалаймыз деп жақсы айтылған сөздер, бірақ соны іспен дәлелдейтін кез келді деп ойлаймын мен. Енді айтпақшы тағы бір дүние, тәуелсіз кандидаттар, енді солай айта білеміз, шындығына келген кезде қандай да бір заңсыздықпен, дауыс ұрлаумен ұтылып қалған кандидаттар бірігіп, осы қателеспесем Ырысбек ағаның бастауымен халықтық парламент құрамыз деді. Сол халықтық парламенттің қандай да бір құзыреттілігі бола ма? Бұл өзі былайша айтқанда жаңарақ дегенде алдында айтып отырмыз ғой, мысалы әділетсіз сайлаудан кейін
özünün mesela aşık pikirin kalıptı, alan kalıp çıkalmağın adamların aytau bir deñistep qalayın degen bir hareket emes pa? Solay kabıldanuu da mümkün. Rast aytasız. Ya, äweli halktık parlamenti, halk parlamenti degen bizde mına saylaw barısında Rekeni Rıspek Sersenbay'dı koldaushılar toptar boldı, chattar boldı. Sonda en köp kateresbisim 300-ге жуық адам отыратын чат халык Сәрсенбай Рысбекті қолдайды деген чатты 20-сы күні мына 11-ші округта болған түндегі жағдайдан кейін өзіңіз білесіз, өзіңіз қатысқансыз. Бұлар алдын ала нәтижені жария етіп қойғаннан кейін біз әуелі оны ондай нәтижені мойындамаймыз деп мәлімдеді біздің кандидат. Ал содан кейін халық пікірлерін білдіріп жатқаннан кейін, қайта-қайта хабарласып жатқаннан кейін, сол чаттың енді сайлау бітті ғой, енді сол чаттың атын халық парламенті деп ауыстырдық. Және айттық, бұл чатта тек қана күреске дайын адамдар қалсын. Бұл чатта түбінде біз ақылдасып, халық үшін жұмыс жасайтын өзіміздің шынайы халыққа берілген адамдардың халықтық парламент құруымыз керек деп сондай ой болған. Ал одан кейін осы ой ары қарай жалғасын тауып, өткенде 20 Наурыз мерекесінен кейінгі үлкен жиында осындай халықтық парламент құрайық деген ұсыныс айтылды, қолдау тапты. Енді соның алғашқы ресми отырысы ертең Қазақстан қонақ үйінде болайын деп отыр. Ya ol turalda mesela ol kişiler mi ütü gerekirdi? Orunla... Ya orunla soruksat vermeyi orun tap koyduğumuz. Ülken Almaty'dan orun tap koyduğumuz. Kudalan bir bakkanın ayıp yaptı biraz adamda. Ya. Yende erine. Ne karastırlar o yerde? Bizim o sohbatımız bugün jarıyalanat. O sohbattan kiyin yerden yani, sol kalk parlament, kalk parlamenti özünün alğaşkı жиналысын өткізеді. Не талқылайды, қандай қарар қабылдайды, оның қандай құзыреттілігі болады. Қазір енді арнайы ұйымдастыру топ айналысып жатыр. Мен өзімнің айтатын ойларым, ұсыныстарым бар. Бірінші кезекте мына заңдарды өзгерту жөнінде алдында да мына сайлау өтпей тұрып біз ұсыныстар түсірген болатынбыз. Енді қазіргі мына болған жағдайға байланысты кәдімгідей қорытынды жасауымыз керек. Жеке-жеке участокте, мына участокта бүйтті, байқаушыны қатыстырмады, мына жақта дауыс ұрланды деген жай ғана әңгімемен шектелмей, кәдімгідей саяси қорытынды, саяси баға беруіміз керек болған жағдайға. Содан кейін заң тұрғысынан қандай әрекет жасауға болады? Қазір енді конституциялық сот құрылды ғой. Көп адамдар соған үміттеніп жүр. Бірақ та заңды қарасақ, конституциялық сотта азаматтардың тікелей о жаққа шағымдануға құқығы тағы да жоқ екен. Осы жағдайдың бәрін қалай өзгертеміз? Мына қазіргі парламенттегі депутаттарға енді сауал жасатқызу қалай болады екен? Мүмкін оны да ойластыру керек деп жатқан адамдар бар. Қысқасы, мына көптеген өркендеген елдерде мына ресми құрылымдарға құрылымдар мен балама ұйымдар бар. Олар қатар жұмысты атқарып, аналарға енді былайша айтқанда бағыт беріп, олардың жұмысын қадағалаушы ретінде. Енді бізде ондай жоқ, бірақ бұл алғашқы қадам, алғашқы рет сондай бастама, осындай бастама жасалып отыр. Енді ары қарай қалай болатынын уақыт көрсетер. Өркениет елдерде бір дүниені қарастырамыз. Жаңа өзіңіз айтып отырған баламалы күштердің мемлекетке, билікке ықпалы туралы. Халық парламенті күшейіп, адамдар мысалы қатар көбейген жағдайда, мысалы кешегі әділетсіз сайлау өткізген Тоқаевқа, өйткені орталық сайлау комиссиясының төрағасын өзі тағайындады. Барлық былайша айтқанда бұл сайлаудың бүткіл жауапкершілігін енді қандай жағдайда болсын халықтың барлығы Тоқаевтың мойнында деп санайды. Иә. Yeah. Президент Тоқаевқа мысалы импичмент жариялай алатындай мүмкіндіктер бар ма? Енді оны көпшілік шешеді. Мен мысалы ойлаймын, мүмкіндік бар деп. Ал оны көптің
referendum өткізуге болады, сол жөнінде бастама көтеруге болады. Одан кейін біздің елге конституциялық реформа қажет деп бұрыннан айттық біз. Ол мәселе күн тәртібінен кеткен жоқ. Ол ең негізгі маңызды мәселе конституциялық реформа біздің елге керек. Осы сайлауда ең басты нәтиже Тоқаев өзі ұтылды. Ол халықтың сенімін мүлдем жоғалтты. Аз да болса кейбір адамдар оған кәдімгі үміттеніп жүрген ғой. Енді қазір үміттенгендер, сенгендер өздері сол Астанада ғимаратта отырған бір топ қана қалды. Өйткені елдің халықтың басым көпшілігінің сенімінен айырылды Тоқаев. Мен өз басым обастан сенген жоқ, ал бірақ кейбір оған мынау кісі бір нәрсе өзгертеді ау деген адамдардың өздері кәдімгідей түгіліп қалды. Сондықтан бұл Тоқаев бұндай сайлаудан кейін өзі ұтылды деп айтуға толық негіз бар. Ал халықтық парламент қазір енді мына ертең көреміз кімдер келеді екен, олардың ниеттері, олардың қадамдары қаншаға қандай жағдайға дейін барады екен, кімнің жағдайы қаншаға шыдайды екен былайша айтқанда. Алдында айттым ғой, пендешілік. Сол жақсы азаматтар, жақсы қыздар, жігіттер өте мықты, тіпті жан салмайтын, бірақ та тоқ етер іске келген кезде қазір солардың ішіндегі қайсы біреуіне өкіметтен бір қызмет, департаменттен бір қызмет ұсынса, ұшып кетейін деп бәрін тастап кетіп қалайын деген адамдар да бар. Ал біз түсінуіміз керек, бізге қазір елдегі жағдайды өзгертеміз десек, біз бірге болуымыз керек. Біз қорықпай, біз міне өзімізге осы жауапкершілікті алдық. Не де болса халықпен бірге көреміз. Қандай қиындық болса да, қандай құдалау болса да соған төземіз. Деп осы істке кәдімгі жауапкершілікті өзіне мойнына алып кететін адамдар керек. Жастар керек, жаңа буын керек. Мысалы, үлкен кісілер, дірекелер мысалы жүр, бірақ кейінгілер. Соны ойлау керекті, қазір тек өзінің ғана мүддесін, өзінің ғана жағдайын ойластырмай, шынайы халық мүддесін ойлау керек деп ойлаймын. Егер біз қазіргі сәтте мына жағдайды ешқандай әрекет жасамай, осы күйінде бос қоя берсек, онда Қазақстанның тәуелсіздігінен айырылғанымызды алыс емес. Оппозициялық күш, мен азаматтық қоғам дейміз ба, соның ішінде әсіресе мына оппозициялық топтар осы жылы тағы да оңбай ұтылды. Бұдан бұрынғыларында айтатын, ойбай Назарбаев бүткіл жүйенің бәрін басып алған, Назарбаев тиран, амалымыз қалмады дейтін, 30 жыл бойы ары қарай сіресіп қалған жүйе деп. Президент Тоқаевтың келгені 3 жыл, Тоқаевтан да жеңілді. Біздің оппозициялық күштер сондай. Басқан қойғанда кешегі Ерлан Қариннің осы өткенде берген сұхбатында оппозициялық күштер жоқ деп айтты ғой, рас па? Енді бұлар жоспарлы түрде, табанды түрде 30 жыл жоюмен айналысты ғой. Ататындарын атты, шетелге кетіретіндерін шетелге кетірді, сатып алғандарын сатып алды, қорқытатындарын қорқытты. Сондай жағдай болды. Саяси партиялардың бәрін бірде біреуін, шынайы партиялардың біреуін де тіркемеді. Партияны, оппозицияны қолдаймыз деген азаматтардың, тіпті бизнестегі адамдардың бәріне қысым жасалды. Сондықтан осындай жағдайға тап болдық әрине. Ал соның өзінде мына бас көтерер жігіттердің барлығын енді қамап, үстерінен іс қозғап, осындай жағдай болып жатыр. Бұл мен оппозицияны жеңілгені деп ойламаймын. Мен ойлаймын, бұл жағдай керісінше оппозицияның, жаңа оппозицияның дүниеге келуіне қазір нақты бір дайындық шарттайын деп келіп жатыр дейсіз ғой. Иә, қазір соған кәдімгі бір негіздер қалыптасып жатыр. Жаңа оппозиция шығады. Шынайы оппозиция шығады. Ол бұрынғы оппозиция шынайы емес деген сөз емес. Бұрынғы оппозицияның тәжірибесін, біліктілігін, мүмкіншіліктерін пайдалана отырып, бірақ жаңа көзқараспенен өздеріне мойнына жауапкершілікті алатын азаматтар бар. Мына осы сайлаудың ең бір керемет нәтижесі сол.
Мысалы, біздің кандидатты штабы бұрын соңды болмаған жұмыс болды біздің штабта. Біз бірде бір басқа кандидаттар естіп жаттым. Шетелден, Ресейден, басқа Польшадан тіпті басқа жақтан, Астанадан тіпті болмаған жағдайда саяси технологтарды жалдап, оларға әлем ақша төлеп, әлеуметтік желіге шығарып, ролик жасап, үгітшілерді де бәріне қаражат төліп, кәдімгідей армия болып жұмыс жасады. Ал біздің кандидат штабы шынайы халықтық штаб болды. Бізге халық өзі келді. Естігендер өздері келіп, біз сіздің осы кісінің парламентте болғанын қалаймыз. Біз сіздің қандай жұмысыңызды жасап берейік. Қай жерге жібересіз деген адамдар өте көп болды. Кездесулерде өзіңіз көрдіңіз сондай елдің ниетін деген. Сонда кез келген ауылда, кез келген ауданда көрдік біз сол жеке сол аймақтың лидерларын, көшбасшыларын. Жап-жас жігіттер. Өте мықты, өте таза, өте шыншыл. Өздерінің ауылында, өздерінің ауданында шынайы сол жергілікті әкімдеріне мәселені төтесінен қойып жүрген, талаптарын қойып жүрген, сөздерін өткізе алатын азаматтар. Енді олар қазір жоғары деңгейге шығады, мен ойлаймын, осы шынайы халық үшін қызмет ететін адамдар көп. Уақыт мына жағдай өзі адамдарды шығарады. Әрине, мына қаңтардағы қырғыннан кейін көп адам үркіп қалды. Мына қоғамды үрей билеп кетті деген кейде ой келетті. Ал біз сонда жағдайда отыра берсек, өзімізден кейін келетін, мына өзімізден кейінгі ұрпақтың жағдайын ойлауымыз керек қой. Сондықтан қазір қорқып, үйде отырып ойбай-ау деп, пәле болады ойбай-ау, шықпай-ақ қойшы, қайтесіңдер деп айтатын адамдар көп болады. Ал бірақ адам түсіну керек, мынау мәселе тек қана митинг емес. Біз халықаралық қауымдастыққа дүндеуіміз керек. Біз бар осы нашар болса да осы заң тұрғысынан да бұл мәселелерді көтеруіміз керек. Мысалы, сайлау туралы заң бұзушылықтары жүздеген емес мыңдаған Қазақстан бойынша. Қазір жүздеген кандидаттар сотқа шағымдарын түсірді. Бірақ ол шағымдардың көбі қайтып келді. Қаралмайды, қарауға жатпайды, мерзім өтіп кеткен, немесе оны комиссияның шеңберінде, сайлау комиссияның шеңберінде шешіледі деп. Бірақ та бұның бәрі құжат, бұның бәрі дерек. Қағазға басылғаннан кейін, ресми тіркелгеннен кейін, ерте ме кеш пе бұл істерді қайтадан қаратқызамыз біз. Түбінде бір өзгеріс болады ғой, осындай жағдай бола бермейді ғой. Бірақ әрбір сайлау өткен сайын енді бұдан сорақысы болмайтын шығар деп ойлайсың, бірақ әрбір келесі сайлау бұрынғысынан да қиын болады. Бұл сайлау о бастан қазір мен кодексті, конституцияны, сайлау туралы заңды қайтадан өзім белгілеген жерлерін қайтадан қарап отырмын. О бастан, мысалы, саяси партиялар, енді жаңадан тіркелген тырнақшадағы партиялар болса да, Нұр Отан, Аманаттан басқа партиялар тіркелді ғой. Заң бойынша сайлау комиссияларының кез келген төменнен жоғарысына дейін жасақтау құрылған кезінде саяси партиялардың өкілдері сол өздерін, саяси партиялар өздерін ұсыныстарын беру керек сол комиссияларын құрамына. Заңда солай көрсетілген. Ал оны сол жергілікті мәслихат кіргізеді. Яғни бұл сайлауда тіпті өздерінің осы жасанды өтірік партияларының өкілдері ресми түрде бұл комиссияларының мүшелігіне кіре алмады. Осының өзі мысалы конституциялық сотқа жеткілікті мына өткен сайлауды заңсыз деп тануға. Өйткені негізгі қағидалар бұзылып отыр. Заң талаптары бұзылып отыр. Аяқ астынан тосын жағдайда болып қалуы мүмкін. Қазір мына солтүстік Қазақстанда қандай қиын әңгімелер тарап жатыр. Біз бірінші кезекте елдің бір тұтастығын, еліміздің тәуелсіздігін ойлауымыз керек. Ал мына жағдайда Тоқаев осындай сайлаудың нәтижесінде елді, мына мемлекеттік құрылымдарды әлсіретіп алды. Парламентте
өкіметті қазір бір шынайы, нақты күш деп айта алмаймын мен. Күш болып тұр деп. Мына құлдырап тұрған фундамент, соның үстіне бір фанерадан салынған бір дүңгіршек сияқты болып тұр да қазір. Қандай бір қиын жағдай болса, бұл ұшып кетейін деп тұр ғой бұл. Сұрақ соны, Мырзан апай. Назарбаев сөз жоқ, Тиранға айналды. Ол Тиран болды. Тура сол Назарбаевтың чекпенінен шыққан президент Тоқаев бүгінгі заңдарды, кеше ғана өзіміз куә болдық, заңдарды өзі атаған өзгерткеннің өзінде де сол президенттің өкілеттілігін азайтамын деп көбейтті, барлық жағдайды өзіне қарай ыңғайлады. Тоқаев та Тиранға айланып кетпей ме осылай келе жатыр? Мен осыдан осығанда 3-4 жыл болып кеткен шығар, пандемияға дейін ғой деймін. Бір журналистер сұхбат алып, сонда бір айтқаны бар ол Тоқаев, сол доп, мына қазіргі көрші елдің мемлекетінің басшысы сымағы қай жаққа қарай айдаса сол жаққа домалап кететін деп. Сол сөзім дөп келді ғой. Ол Тоқаев ұнсот дегенді құрды ғой, кезіңізде есіңізде бар ма еді? Национальный совет общественного доверия деп. Одан кейін енді оны құрылтайға айналдырды. Құрылтай деген қасиетті сөзді жамыл. Сонда қандай әрекет жасаса да, ол сол тиранның шекпенінен шыққан адам өмір бойы былайша айтқанда ауырдың үстімен жеңілдің астымен жүріп үйренген адам. Қазіргі мына еліміздің алдында тұрған үлкен геосаяси сұрақтар бар. Алып мемлекеттердің арасында Қытай менен, Ресей менен, Америка құрама штаттарының мүддесі өз кезегінде бар. Соның бәрінде бұл кісі сол дипломат екендігі алдыға тартылып тұр да, қайта-қайта соны айта береді елдің бәрі. Ал түбінде ең қиыны, ең негізгісі Қазақстанның, қазақ халқының мүддесі ең төменгі кезекте тұр. Бұндай жағдайда түбінде қазақ халқы бұған көп шыдайды деп ойламаймын мен. Түбінде Тоқаевтың да күні санаулы. Ұзаққа бармайды. Тоқаев та бүгінгі мына төсбелгілерін қадап суреттер шығарып жатқан депутаттар да ұзаққа бармайды. Биліктің қайнар көзі халық деп айтылған ғой конституция. Қазір негізгі конституция негізгі қағидасы бұзылып отыр. Оған қазіргі халық оған шыдамайды. Бұлардың енді тек қана бір мүмкіндіктері бар. Бүкіл Қазақстан бойынша электр тоғын ажыратады, интернетті бұғаттайды. Соныменен халықтың аузын жабамыз деп ойлайды, бірақ бұл бұған ешкім көнбейді. Мен өте мықты, жақсы азаматтарды білемін. Келіспейміз, табанды түрде күресімізді жалғастырамыз, қарап отырмаймыз деген. Ал бұл президенттің кезгілген елдің кезгілген мемлекеттің біліктілігі де, даналығы да неде бірінші кезекте еліндегі сол оппозициялық көзқарастағы топтарменен, құрылымдарменен, жеке тұлғалармен тіл табысып, кездесіп, сауалдарына жауап беріп, бір столдың бұл столда қатар отырып, бетпе-бет сөйлесіп, талаптарын тыңдап, оларға дұрыс жауап бере алу. Ал ол сол үшін президент. Ал егер оған шамасы келмесе, онда кеткені дұрыс. Онда ал өзі кетпесе, көпшілік бәрібір соны талап етеді. Одан кейін мына Назарбаев сияқты, Назарбаевқа кезінде алып кеткендерді айтқан ғой, ол егер ең болмағанда бір рет сол 30 жылдың ішінде дұрыс таза сайлау өткізіп, содан кейін абырой менен кететін адам еді ғой. А бірақ оған бармады. Енді Тоқаев тура соның ісін жалғастырып жатыр. Және одан асып түсіп отыр. Демек, Назарбаев қалай кетті, Тоқаев қалай кетті? Түбінде Тоқаевтың да тағдыры сондай болады. Тоқаевтың да тағдыры сондай болады. Ол күн алыс емес, ол болады. Ал бірақ соған жеткізбей, егер қазір мысалы
кейбир округтарда энди бүкүл Казакстан боюнча шайлоо заңсыз өттү деп айтууга толук негиз бар. Толук негиз бар. Кужат бар, далил бар. Эгер муну карайтын сот болса, муну мына кадагалайтын прокуратура болса, эгер бул өлкө деген мемлекет болса, заң бийлиги бийлеген энди мемлекет болса, унда бунун баары накты көрүнүп тур. Ал бирок он баарын жасап, он баарын көтөрүү үчүн саяси ұстаным керек. Саяси шешім керек. Ал ондай саяси шешімге Тоқаев бара алмайды. Оның қазір қасындағы төңірегіндегі жиналған мына топ, олар енді қалай десем енді бір енді өздерінің ұсақ мүдделерімен жүрген адамдар, мына кісіні парламентке өткізу керек, мына кісіге мынандай қызмет беру керек деп. Бұрын қалай болды, солай қалды. Чемодан менен, счеттарына ақша аудару менен, қазір ашық айтып жүр. Әкімнің должности, әкімнің қызметі бәленбай мың доллар тұрады. Облыс әкімінің қызметі бәленбай миллион тұрады. Департаменті бастығының қызметі осынша тұрады. Ашық айтып жатыр халық. Халық ешқашан алдамайды, ол шынайы нәрсе. Соны көрмей тұрды дегенге мен сенбеймін. Көріп жүр, біліп жүр. Яғни оған бұл жүйе өзінің жаңағы Назарбаевтың шәкірті ғой, Назарбаевтың өнімі былайша айтқанда. Сол оқытушының қалдырған мұрасы, соның бәрі сол қаз қалпында тұр. Енді соны шынайы өзгерткісі келсе, бір қадамнан болса да жасауға болады деді, бірақ оған бұл кісінің қабілеті жеткіліксіз. Және де қасындағы қазір командасы өте. Бұлар кімдер? Бұлар кезінде Дариға Назарбаеваға қызмет еткендер. Сол Нұрсұлтан Назарбаевқа құлшылық еткендер. Солар қазір Тоқаевтың командасының негізі былайша айтқанда. Сонда бұлардан қандай өзгеріс күтуге болады? Обалақ енді қазақ халқына. Жақсы. Рахмет. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.